Бейбітшілікпен келісім елі атты оқушылар арасындағы байқау өз мәресіне жетті. Шығармашылық сайыс облыстық мамандандырылған дарын мектебінің талапкерлері арасында өтіп, үздік шыққан 9 жеңімпаз марапатталды. Байқауды рухани келісім күніне орай облыстық дін істер басқармасы ұйымдастырды. Байқау қазақ, орыс және ағылшын тілінде өтті. Шығармашылық сайысқа 9-11 сынып оқушылары өзара сынға түсті. Талап бойынша олар менің елім бейбітшілікпен келісімелі тақырыбын жан-жақты зерттеп зерделеу керек болды. Жазылған эсселерге білім мекемесіндегі тіл мамандары баға беріп қазылық еткен. Жаңа жастарды қызықтырып, мына эссе жазып, осы тақырыпқа кішкене өздері кірісіп, тақырыпты зерттеп, осы Қазақстанның мына ұлтаралық келісімін елбасымыз айтып отырған. Бүгінгіне мына өткен мына өзіміздің Астанада 6-шы съезд өтті елбасының басқаруымен. Сол кезде де осы рухани келісімге бүкіл дінаралық осы рухани келісімге шақырды ғой. Сол бүгінгіне осы сеніп жатқандар бүкіл өзіміздің елбасымыз қолдап отырған саясат деп отыр. Әділ қазылар алқасы тексерді ғой. Тексергенде бәріміз бірге отырдық. Сондағы кейбір балалардың өздерінің ойлары енді терең Қазақстан азаматын, болашақ азаматтарының осындай ойлау деңгейлері жоғары шығармашылықта екеніне өзім осы эсселерді оқып қуаныппын. Облыстық діни басқармасына да соның енді басшысына рахметіміз көп. Дарын мектебінен байқауға қатысуға 30 үміткер өтініш білдіріпті. Жүлделі бірінші орынды 10-шы сынып оқушысы Мәдина Серікқызы қанжығалады. Ол өзінің жұмысында бірлігі жарасқан қазақ елінің экономика, білім, ғылым саласында да үздік екендігін көрсеткен. Мен ойымша бұл эссенің қызықты болуы және оның осындай дәрежеге жетуі ол менің ең алдымен ішкі сезімім. Яғни бұл эссені жазуда мен өзім патриоттық сезімін сезіндім. Өйткені біз қазіргі таңда бір атаның балаларындай 130-дан астам этнос өкілдері бір шаңырақ қасында тату тәтті өмір сүріп жатырмыз. Ал Алина Абубәкірова менің елім бейбітшілікпен келісімелі тақырыбында ағылшын тілінде эссе жазып, 100-ден жүйрік аттанды. Шығармасында тарихты тереңнен қозғап, батыр қыздар мен ерлердің еңбегін ерекше екшелеген. Бұл байқауды жазуда көптеген кітап оқып, алдын ала зерттегенін жасырмайды. Единственная вещь, которую я сейчас хочу сказать. Мен байқау болатын естіп бірден қатысуға өтініш білдірдім. Тыңғылықты дайындалып, қарсыластарымнан оқ бойы озық шығуға тырыстым. Жолым болып, женімпаз тұғырынан көрініп отырмын. Шығармамды қазақ елі бір шаңырақ астында тұрып жатқан тұтас елі әрі бүгінгі жетістің бәрі батыр бабалардың арқасында екендігін айтқым келеді. Жеңімпаздар оқушыларға қажетті бағалы сыйлықтарға ие болды. Бұл байқауды басқарма былтыр Назарбаев атындағы зияткерлік мектепте өткізген еді. Ұйымдастырушылар шығармашылық сайысы жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырамыз деп отыр. Жалпы рухани келісім күніне орай игілікті шаралар апта бойы жалғасын табады деп жоспарланған. Гүлбақша Ақыжанова, Жайнат Жақсыбаев, Аман Хамит, Сарыарқа телеарнасы.